Мынау нарықтық қарым-қатынас жағдайында өмірге аттағалы отырған жастың көкейінде кім болам деген сұрақ тұр. Оларға бағыт-бағдар беріп, таңдау мүмкіндіктерін шешу үшін, яғни болашақ маман иелерін және де өзінің ісін мамандарын бүгінгі кешімізге шақырып отырмыз. Мектебінің түлегі, халыққа танымал Қазақстан ұлттық телеарнасының тележүргізушісі, журналист Қонысбек Терекұлы. Блогері, яғни жарнамалаушы Гүлбану Әлбекқызы. Сәлем оқушы. Сіз әлеуметтік желіде барсыз ба? Оның ішінде Инстаграмға тіркелгенсіз бе? Мақсағы жүйелі болатын. Мектебіміздің түлегі, халықара ауданына танымал фотограф Нұрбол Елеуов. Ол үшін өзінің мамандығына деген сүйіспеншілік болу керек. Мол махаббатпен жұмыс жасайды. Сіздің осы жасап жатқан кәсібіңіз, яғни жарнамалаушылықты қашаннан бастадыңыз және өзіңізге осы ісіңіз ұнайды ма? Біріншіден, осылай бізді шақырып жатқандарыңызға көп рахмет. Элеватор блог питаниясында администратор қызметін атқардым. Ол жақта маған бір ерекше нәрсе керек болды да, өзімнің идеямен, креативіммен мафия ойын ұйымдастырамын деп Инстаграмды сол кезде шулатқанмын. Кәсіптің түрі тек оны игеріп кете алатын мамандар тапшы. Алады. Сізді таныстыру барысында шетелде тәжірибе алған секілдісіз. Сонымен бірге сіз осы беттің балаларына, яғни оқушыларына фотограф болуды үйретіп жүр екенсіз. Демек жұмысты қалайтын жастардың көбейіп кетуіне не себеп деп ойлайсыз? Құрметті ұстаздар, қадірмен оқушылар, сіздердің алдарыңызға келіп отырғанымызға шүкіршілік. Қаншама елдер бар, Қытай, Корея, Япония, барлығынан тәжірибе алып жұмыс жасап келдім. IT саласы қазіргі замандағы жас балаларға ерте, сіздердің қазір осы кездегі миларыңыз өте жететін әдемі мамандық. Твиттер, мобилографияның өзі IT саласының адамдардың қолынан шыққан дүние на самом деле. Енді осы мамандықтар сіздер меңгерсеңіздер, үлкен дәрежеге жетуге дейін сіздерге мүмкіндік бар. Статистика бойынша сұхбаттары қарай өрбіту үшін көгілдір экранға назар аударайық. Бизнес саласындағы ойларымен, тәжірибесімен бөлісе жүріп, депутат атанған Қайрат Құдайбергеннің оқырмандары оның қарапайымдылығын ұнататын сында. Саламатыңыздар, сізге арналады. Сіз халыққа танымал Қазақстан ұлттық телеарнасының тележүргізушісі, сонымен қатар Инстаграм желісінде ақпараттармен бөлісе отыратын журналистсіз. Болашақта осы Инстаграм арқылы блогерлікке дайындалып жүрген жоқсыз ба? Біріншіден рұқсат болса екен, тұрып амандасайын. Алтан аштың басы қосылған жер, қосылған орын төр ұстаздікі. Сондықтан баршаңызға қайырлы күн, сәлем бердім. Мен блогерлік дегенді айта алмаймын. Негізгі мамандыққа бар. Блогер ешқашан журналист бола алмайды деген. Және бізге, журналистерге эфирден тыс өмірі көпшілікке қызық. Сондықтан енді ауылда жүріп өзімізде талай арман болған бала болғаннан кейін мейлінше сол жастарға, өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа бір мотивация болсын деген бағытта салып отырамын. Ал жүйелі түрде жүргізбеймін. Ал болашақта блогер болу деген жоқ, ондай мақсатым қойып жоқ. Мүмкін сол сауалдар болса, балалардан көрермен айдары ретінде сауалдарыңызды қоя тұрсаңыздар. Сұрағым, Елеонор бол, сіз бала кездегі арманыңыз, бала кезде қандай мамандық иесі болам деп армандадыңыз? Негізі мен бала кезімде стоматолог боламын деп армандадым.
Енді Қонысбек мырза, сізге қойғым келетін сұрақ. Біз баршамыз сіздің тележүргізушілік қасиетіңізді танимыз, сіз жүргізетін жобаларды қараймыз, тамашалаймыз. Жұмысыңызда қандай қиындықтар көп кездеседі, сол жайлы айта кетсеңіз. Рахмет. Енді оңай мамандық жоқ, оңай жұмыс жоқ. Әр жұмыс өзінше қиын. Мен мысалы үшін құрылысшыларға қараймын да, мен өзімнің жұмысымның ең оңай жұмыс екенін білемін. Сол сияқты мен мұғалімдерге қараймын да, менің жұмысымның ең оңай жұмыс екенін білемін. Сол сияқты менің сұрағым Гүлбану Әлібекқызына, сіз қазіргі таңда блогер саласындасыз, қателеспесем, блогер саласында реклама және табыс әкелетін жұмыстар, блогер саласында рекламадан бөлек. Сұрағыңа рахмет. Желі арқылы табыс табудың негізі өте көп жолдары бар. Өздеріңіз қызмет етіп жатқан блогерлік, фотограф, журналистік саласында жұмыстарыңызды осы бағдарлама аясында оқушыларға көрсетіп кетсеңіздер. Кеш жарық қадірлі оқырман, мен бүгін осыдан 16 жыл бұрын білім алған Алтынұя мектебіне кездесуге келіп тұрмын. Бүгін жастармен, оқушылармен, өзімнің көз көрген ұстаздарыммен әдемі кездесу өтіп жатыр. Кеше сториске өзімнің осыған дейін түсірілген жарнамаларымды салған болатынмын. 3-ші мектепте мамандықтың түрі бар, таңдап талғап бірін ал атты оқушылармен кездесуге келген болатынмын. Төрінен шақырып, сіздің қонаққа келеді. Ауылым ән айтайын, елге деген сағыныш, сіздерге деген бір ән шашуымыз. Жүрген бәрінен биік бағасы, ең өзіме қайдан көшемін. Құрметті қонақтар, қош келіпсіздер, ұстаздар, оқушылар. Бүгінгі кішкене ғана бір шамалы уақыт болса да, сіздердің өмірлеріңізге сән берген, мән берген ерекше кеш болды деп ойлаймыз. Бүгінгі күні осындай керемет шараға келіп, бізбен бірге уақыт бөліскендеріңіз үшін үлкен алғысымды білдіремін.